Адрон дегеніміз не? Адрон дегеніміз құрамында кварктар болатын күшті ядролық әсерлесуге бағынатын бөлшектер тобы. Әлемдегі барлық ядролық материя адрондардан тұрады. Негізгі сипаттамаларына тоқталатын болсақ, ең біріншіден күшті әсерлесу арқылы тұрақтанады. Екіншіден, кварктар ешқашан жеке жүрмейді, міндетті түрде адрон құрайды. Үшіншіден, адрондар екі үлкен топқа бөлінеді: бариондар және де мезондар. Адрондардың құрылысына тоқталатын болсақ, адрондар кварктардан тұрады. Кварктарды бір-бірімен глюондар байланыстырып тұрады. Телім секілді бір-біріне тасымалдаушы бөлшек. Адрондардың ішкі құрылымына тоқталатын болсақ, кварктар бізде up, down, strength, charm, bottom, top деген секілді 6 түрге бөлінеді. Енді байланыстырушы күш бұл жерде әрине ядролық күш болады. Теориясын бұның кванттық хромодинамика толыққанды қарастырады. Маңызды түсінігі осы жерден, адрондар бұл кварктар әлемінің молекуласы болып табылады. Ал глюон дегеніміз кварктарды ұстап тұрған желім. Жалпы енді адрондардың түрлерін айтып кеттік, екіге бөлінеді: бариондар және де мезондар. Енді бариондар дегендері бұл 3 кварктан тұрады. Ең танымал бариондар бізде протон мен нейтрон. Енді осы кезге шейін белгілі, протон 2 жоғарғы және 1 төменгі кварктан тұрады, ал нейтрон 1 жоғарғы 2 төменгі кварктан тұрады. Негізінде материяның жалпы негізгі структурасы құрылымы осы бариондар болып табылады. Жалпы енді мезондарға тоқталатын болсақ, екінші түріне адрондардың. Мезондар бұл 1 кварк пен 1 антикварктың қосындысы. Яғни мезондар ядро ішінде күш тасымалдаушы қызмет атқарады. Мысалы, пи мезон деген бар. Енді бұл жерде бір ескеретін нәрсе, барлық протондар, нейтрондар ол адрондар екені айдан анық. Бірақ барлық адрондар протон емес. Енді мына жерде барионның структурасы көрсетілген: мезондікі, пентакварк деген түрі бар, тетракварк, глюбол, гибридті мезон деген секілді түрлері қарастырылған. Жалпы енді адрондардың қасиеттеріне тоқталып кетсек, бұл жерде спин деген нәрсе болады. Яғни бұл кезілген бөлшектің ішкі бұрыштық моментін көрсетеді. Енді бариондар бізде 3 кварктан тұрады дедік. Яғни олардың спині жартылай болады, әрдайымша жартылай бүтін. Яғни 2-ден 1, 2-ден 3 деген секілді кете береді. Сондықтан фермиондар қатарына жатады бұл. Фермиондар дегеніміз бұл Паулидің тыйым салу принципіне бағынады, түбегейлі. Мысалы, қайтадан біз протон мен нейтронды алайық. Протонның спині бізде 2-ден 1, нейтронның спині тағы да 2-ден 1 болады. Яғни жартылай бүтін. Ал мезондарға тоқталатын болсақ, мезондардың кварк пен плюс антикварктан тұрады деп айттық. Олардың спині әрдайым бүтін болады. Яғни 0, 1 деген секілді кете береді. Сондықтан бозондар қатарына жатады. Бозондар Паули принципіне бағынбайды мүлдем. Мысалға, пи мезондар дегенді алайық. Бұлардың спині 0-ге тең, ал к мезондар кейде спині 0-ге, кейде 1-ге тең болады. Енді бұл бөлшектердің зарядтарына тоқталатын болсақ, адрондардың заряды олардың құрамындағы кварктардың зарядтарының алгебралық қосындысынан анықталады. Яғни кварктардың зарядтарына тоқталып кетейік, ең қызығы осы жерде болады. Біз жаңа айтып кеттік, кварктардың 6 түрі бар деп: up, down, strength, charm, bottom, top. Енді бізде кварктардың up деген түрі 3-2 зарядқа ие, оң заряд. Ал down деген бізде төменгі -3-1 электрон, яғни зарядқа ие, теріс. Ал strength бізде тағы да -3-1 теріс электрон зарядқа ие. Charm оң зарядқа ие, 3-2. Ал bottom -3-1 теріс зарядқа ие болса, ал біздегі топ оң зарядқа ие, 3-2. Енді үлгі ретінде мысалға біз есептейік ең таныс адрондарды. Қайтадан біз айналып келіп протон мен нейтронға келеміз. Өзіміз білетін протон 2 жоғарғы, 1 төменгі кварктан тұрады. Яғни енді олардың зарядтарын көріп тұрғандарыңыздай біз алдында айтып кеттік, тура осының алдында. Яғни біздегі жоғарғы кварктың заряды 3-2, оң заряд және тағы да 3-2. Оған қосамыз біз теріс, яғни даундікін, төменгі, ол -3-1. Енді осы жүйенің қосындысы бізде оң плюс 1 зарядты береді. Ал нейтрондікіне қарайтын болсақ, нейтрондікі керісінше, бұл жерде 1 жоғарғы 3-2-ні алсақ, 2 төменгі зарядты аламыз. Ол -3-1, -3-1. Сол кезде бізде 0 электронды береді. Енді жалпы бір ескеретін нәрсе осы жерлерде де.
Кварктардың жалпы негізгі массасының бөлігін олардың мынау күшті әсерлесудің энергиясының салдарынан пайда болады. Енді жалпы адрондар қайда қолданылады деген сұрақ көптеген адамдарды мазалайды. Ең біріншіден, ол ядролық энергетикада қолданылады. Яғни протон мен нейтрон ядроның тұрақтылығын анықтап береді. Екіншіден, үлкен адронды коллайдер деген бар. Яғни ол адрондарды соқтығыстырып жаңа бөлшектер табады. Яғни ғылыми ауқымды эксперимент жүргізеді. Оған мысал ретінде Хиггс бозонында дәл осылай табылған. Үшіншіден, космологияда ерте ғаламдағы адрондық кезең, яғни Big Bang, үлкен жарылыстан кейінгі онда -6 секунд кезде материяның пайда болуын түсінуге көп септігін тигізеді бұл. Төртіншіден, енді медицинада протон терапиясы да осы адрондардың құрылымы бойынша жүзеге асады, структурасына бағынады. Яғни көріп тұрсыздар бұл жерде де опухоль ісік дейді. Енді протондық терапия бұл жерде жаңағы рентгендік сәуледен қарағанда адамның жаңағы ісігін тура табады и дәлдікпен адамға зияны да өте аз болады, көріп тұрғандарыңыздай.